Сириялық босқындар туған жеріне орала бастады. Себебі кеше ғана күрдтік қарулы күштер Түркия мен шекарадағы қаланы содырлардан азат етті. Тель-Авив қаласы бір жыл бойы ислам мемлекеті атауын жамылған экстремистік топтың қолында болатын. Сондықтан туған өңірінен бас сауғалауға мәжбүр болған мыңдаған сириялық азамат көршілес елдерге көшіп кеткен еді. Қазіргі таңда бір ғана Түркияда 1,5 миллионнан астам сириялық босқын бар. Сирияда жалпы соғыс жүріп жатқанына 5 жыл болды. Әне бітет, міне бітет деп шыдап жүрміз. Басқа амал жоқ. Үй жайымыз аман тұрса екен деп ішімізден тілеп келе жатырмыз.